Мен «Жаңару» бағдарламасының алғашқы түлектерінің бірімін. Бұл бағдарлама үш модульде өткен болатын. Бұл үш модульде әйелдерге тәлім тәрбиесіне, оқуына, біліміне берері мол болды. Осы бағдарламада кайдзен бағдарламасын оқып білдік, экологиялық аспектілерді оқып білдік. Сонымен қатар әртүрлі энергопрактик мамандары келіп, біздің өзіміздің әйел ретінде дамуымызға үлес қосты. Сонымен қатар қазіргі таңдағы интернет бағдарламасындағы әртүрлі жобаларды құрастырып үйрендік, қаржылық сауаттылықты үйрендік, сонымен бірге ораторствоны да үйрендік. Бұл бірнеше бағдарламаның ішінде біздің өмірімізге, жұмыс барысына берері өте көп болды. Қазіргі таңда кайдзен бойынша жұмыс жасап жатырмыз, өте жақсы нәтижелер көрсетіп жатырмыз. Бұл бағдарлама жұмысшы әйелдерге берері өте көп. Әйелдің білімді болғаны, оқығаны, тоқығаны, жан жақты болуы ол тек қана отбасына ғана емес, ол бүкіл қоғамға әсерін тигізері анық. Сондықтан бұл жоба жалғасын тапса екен дейміз.